Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Мен Лита Кос, үй аспазымын. Жастардың сүйікті асы Корн Дог дайындаймыз. Достар, менің каналымда рецептер өте көп, тіркеліп қойыңыздар. Бүгінгі дайындайтын тағамымыз корейліктердің тағамы, тез дайын болатын фастфуд, яғни көшеде, уличная еда деп айтылады, көшеде жеп жүруге ыңғайлы тағам. Тағамның негізгі құрамы видеоның астында описание бөлімінде жазылады. А басты ингредиенттер бұлар сосиски және сыр. Менде моцарелла сыры тез еритін созылмалы. Сырды кубиктап тураймыз. Видеода көрсетіліп тұрғандай қылып. Қараңыздар. Үлкен болып кетсе, жандарын алып, бірдей формада турап алуға болады. Тек қана моцарелла емес, басқа да сырдың түрлерін қолдансаңыздар болады. Кез келген қатты сырды, гауда сырын немесе голланд сырларын алсаңыздар болады. Барлығын осылай төрт бүршілеп кубиктап турап алдық. Мен сыр етінен жасалған сосискаларды алдым. Видеода көріп тұрғандай, осылай алдымен екіге бөліп аламыз. Одан кейін жарты сосисканың өзін үшке бөлеміз, үш бөлікке. Мінекей, осындай сосисканы дайындап аламыз алдымен. Басты ингредиент осы сосиска мен сыр болғаннан кейін, барлығын бір формада жасап алғандарыңыз дұрыс. Тестамызды дайындайық. Мискаға 200 мг жылы сүтті құямыз. Бір ас қасық қант саламыз. Жарты шай қасық тұзды саламыз. 100 грамм ұнды саламыз. Одан соң ең басты ингредиенттердің бірі жүгері ұны. Ол да 100 грамм. 2 шай қасық қопсытқышты саламыз. Одан соң бір жұмыртқаны салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Қамыр бір текті болғанша, барлығын жақсы араластырамыз. Мына осындай болып шығу керек, қамырдың қатты сұйық емес, қою емес, осындай. Енді дайындап қойған шпажкаларымызға кезекпен бірінші сосисканы, одан соң сыр, қайтадан сосиска, сыр, сосын жоғарғы жағын сосисканың бөлігімен осылай жауып барлығын жасап шығамыз. Видеода көрсетіліп тұрғандай дәл қайталап жасап шығыңыздар. Негізінен өте тойымды тағамдардың бірі не жатады? Фастфуд болған менде. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай барлық дайындап қойған шпажканы осылай кезектестіріп, сосиска сырмен араластырып жасап шығу керек. Дәмі сондай дәмді. Мен бірінші рет емес жасап жатқаным. Балалар сұраған кезде жиі жасап тұрамын. Көбіне таңғы асқа сұрайды балалар, сондықтан таңертеңгісін жасаймын. Дайындап қойған сосиска сырымыз осылай болып шықты. Целый букет деп айтсақ та болады. Енді қуырамыз. Табаны отқа қыздырып қоямыз алдын ала. Өте қатты қызған болу керек таба. Одан кейін күнбағыс майын құямыз. Бауырсақ қуыратын секілді майды бір шама құямыз. Дайындап қойған сұйық қамырымызды ыңғайлы қабырғасы биікте 30-ға ауыстырып алу керек, мейлінше стақанға. Одан кейін тура видеодағыдай жасайсыздар. Корндогтарды қамырға осылай батырамыз, айналдырамыз. Ағып кетпейтіндей тез-тез қызып тұрған табадағы майға қуырамыз. Міне тура видеодағыдай қайталасаңыздар, сіздерде де осындай дәмді таңғы ас шығады. Бұл жерде тез-тез қимылдау керек, өйткені қамыр сұйық болғандықтан ағып кетуі мүмкін. Міне көріп тұрғандарыңыздай, менде де кішкене қамыр ағып кетті. Мінекей корндогтарымыз пісіп қалды, алғашқысы.
осылай қып қызыл боп әп-әдем болып пісіп шығады. Келесілерінде осылай жасап шығамыз барлығын. Тез-тез қимылдау керек. Көріп тұрғандарыңыздай, әп-әдем болып пісіп шығады осылай. Май өте ыстық, абай болыңыздар. Қолдарыңызды күйдіріп алмаңыздар. Қысқышпен ұстаған ыңғайлы. Бұл таңғы асты дайындау үшін маған 15 минут қана уақыт кетті. Көп уақыт алмайды. Балалар ұйықтан оянам дегенше осындай тәтті тағам дастарханыңызда тұрады. Әсіресе балалар сүйіп жейтін тағамның түрі. Мінекей, барлығы дайын болды. Менің бүгінгі корндоктарым, қараңыздар, осындай болып шықты. Дастарханға да, қойғанға да әдемі, балаларғының жегеніне де сондай приятны. Жұмыс күндері қолдарыңыз тимей жатса, демалыс күні осылай балапандарыңызды қуантып қойыңыздар. Достар, менің каналымда көп деген рецепттер бар. Каналыма тіркеліп, қоңырау басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Таңғы астарыңыз дәмді болсын.